Армысыздар, әдебиет порталында сексеуілдің шоуы. Сіздермен бірге мен Ұмтыл Зарыққан, және менің бүгінгі қадірменді қонағым, белгілі күйші, күйтанушы, өнертану ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасы Ұлттық Музейінің жанындағы Халық қазынасы ғылыми орталығының аға ғылыми қызметкері Ардабей Мәулетұлы. Ардабейге қош келдіңіз. Рахмет. Өзіңізбен мына күй туралы, күй мұрасы, мына күйдің жеткізілуі сияқты осы төңіректе бір сәлиқалы, бір емен жарқын рухани әңгіме өрбітсек деп біраз уақыттан бері ниеттеніп жүрдік. Соның сәті бүгін келіпті. Қоңыр домбыраңызды көтеріп студиямызға келіп отырған үшін айрықша алғыс білдіремін, Ардеке. Рахмет. Өзіңіз білесіз, мына өзіңіздің ұстазыңыз профессор Жанғали Жүзбай осы Қазақтың шертпе күйінің төрт мектебі деген бір ғылыми танымдық еңбегі бар. Сол шертпе күйінің сол төрт мектебі деп отырғанымыз осы арқа күй, арқа күйшілік дәстүрі, сосын Қаратау, сосын Жетісу өңірі, сосын Алтай Тарбағатай деп осы өңіріне қарай, сол өңірдегі шертістің мәнеріне қарай, күйшілік дәстүрдің сақталуына қарай, осы табиғатына қарай бөлінген дүние ғой. Мен енді қателеспесем, осы сіз осы төрт мектепте де, осы шертпегінің осы төрт мектебінде де тартып жүрсіз. Қалыңыздың жеткенше, шамаңыздың келгенше. Өйткені мысалға осы ана Ұлы Дала сазында сіз Қаратаудағы Төлеген атамыздан күй тарттыңыз. Осы арқада жүріп, арқаның күйлерін тарттыңыз. Иә. Оның енді әртүрлі себептері бар деп ойлаймын. Ең бастысы сіз бұл еңбек қой. Еңбекпен келетін нәрсе. Оның үстіне жалпы сізді мен өзімнің байыптауымша, пайымдауымша мына өнерде жолы болған, бақ жанған азаматтардың қатарында деп ойлаймын. Өйткені бәрін айтпаған күннің өзінде арғы бетте мысалға Камал Мақай ағамыздың алдын көрдіңіз. Төл шәкірті болып сол кісі әшімнің көзіндей ақсақал ғой. Бүгінде көзі тірі, ғасырға жуық жас жасаған абыз күйші. Осының тәлімін алдыңыз мысалға. Енді марқұм деп айтамыз, кеше ғана өмірден өтіп қайтқан Таласбек ағамыздың төл шәкірті болдыңыз. Сол кісінің қасын теріп жүріп мына бай жігіттің негізгі күйлерінің бәрін сіз алып қалдыңыз деп ойлаймын. Одан кейін де қаншама өнерде болсын, мына университет қабырғасында оқыған кезде Жанғали ағамыз, өзіңіздің ұстаздарыңыз осы, осы Сәрсенғали ағаларымыз болсын, мына Мұрат ағаларымыз болсын, Мұқаш ағаларымыз болсын, өзіңіздің замандастарыңыз бар, өзіңізден кейінгі інілеріңіз бар, осылардың бәрін сіз мына осылардың бәрін ұстаз тұтып, осылармен күй жарыстырып, өнер жарыстырып келе жатқан азамсыз ғой. Сондықтан да сіздің мына репертуарыңыздағы күй мұрасын біршама бай екендігінен хабарым бар. Сонымен бірге мына ғылыми орталықта жүріп үлкен экспедицияларға шықтыңыз аға. Бұның бәрі осы сіздің шығармашылығыңыздың ұшталуына, бір тұлғалануыңызға бір үлкен әсерім болды деп ойлаймын. Мен енді әңгімені кіріспесін көп созбайын, өйткені күйдің тақырыбының көкжиегі кең ғой. Ауаны алыс, сондықтан бір ауыз кіріспе әңгіме өзіңізге беріп, сосын ары қарай әңгімеміз жүйелі болу үшін, тиянақты болу үшін, шашыратып алмау үшін негізгі тақырыбымызға осы арғы беттегі күй мектебіне қарай ойыссақ па деп отырмын. Рахмет, Ұмтылжан. Мынау арғыдан қозғап әңгіме айтып отырсың. Енді жаңа бір жақсы сөз айтып кеттің. Мына өнерді жолы болған азаматтың бірісіз ғой деп рахмет, Аллаға тәуба, шүкіршілік айтамын шынымен де. Мен енді бала болсам да сонау балалығымнан Уран Ахатай деген сол жақта үлкен күйші Шыңжаң жерінде қазақтардың ішіндегі кәсіби деңгейде тартатын күйшілердің бірден бірі сол Уран Ахатай ұлы ағамыз, менің ұстазым. Біз Чайковский атындағы музыкалық колледжға келіп түсуіме ауылда өзің білесің, Ұмтыл, мына арғы бетте қазақтардың арасында әнші композиторлар көп болды ғой. Әрине, әрине. Солардың ішінде мына Қойшаны деген ән болды, әлі әзірге дейін айтып керемет бала деген шай Қойшаны деп келіп шығады ғой. Сол Қойшанның авторы осы қазақ мәдениетіне, руханиятына өмірінің соңына дейін тістеніп отырып қызмет етіп кеткен Мәлік Шипан деген ақсақал болды. Білесіз, осы Камал Мақай ақсақалдарына замандас. Атын көп естиміз. Сол кісінің баласы Асқар Мәлікұлы деген кісіден мен бала күнімде осы
домбырадан алғашқы сауатымды ашқым десем өтірік емес. Қазір бар тәуба. Одан кейін жаңа айтып отырған Урана Хатай ағамыздан. Енді ол кісінің өзі осы Чайковскийге келіп Алматыға оқуға түсуімі бірден бір баспалдақты қалап берген сол Урана Хатай үшін. Алғашқы жолдың өзі дұрыс нұсқалғаны дұрыс. Иә, дұрыс нұсқа. Мен енді Чайковскийге дейін нота білмей келдім. Құймағұлақтықпен көріп сол бір далалық мәдениет дейсіз ғой. Сонда жаңа Уран аға менен сондай қарым-қатынаста болып ауылды өстік қой. Ауылда мысалға енді біреу сенсе біреу сенбес. Таңертең ауылдың тұрмысын жаңағы төрт түліктің жанын жайғастырып қойып, шөбін салып, суын беріп, енді 100 километр қалаға барып, сонда 2 сағат, 3 сағат саба алып, қайтадан түнделетіп қайтып келетін. Ой, шіркін айтшы. Сондай үйренгем мен Уран аға. Шіркін. Кейін ол кісі қолымнан жетектеп жаңа айтып отырған өзіміздің ұстазымыз Камал Махай ақсақал айтып барды. Ол кісі енді көненің көзі, асылдың сынығы қазір кездегі. Иә. Әшімнің көзін көрген, Әшімнің маңайындағы қаншама күйшілерді көзін көрген, көзі тірі куәгер қазір. Әрине. Сол жақтағы бір мынау күйшілік өнердің тарихынан қалып отыр. Дұрыс айтасыз. Содан енді мына Алматыға келдік. Тәуелсіздіктің арқасы ғой ұмтылды. Дұрыс, дұрыс. Кім не айтса, оны айтсын. Мен өз басым жаңа бағың жанды деп отырсын. Аллаға тәуба. Бақыттың жануына да бір өзі сондай себепкер дүниелер болады. Әрине, әрине. Құдайға тәуба, тәуелсіздіктің арқасында мына 13 жыл шама шарқымша білім алдым. Колледждан бастап докторантураға дейін осындай деңгейге көтерілімізге осы алған білім, ізденген жұмыстың нәтижесі ғой енді. Осы барыста қаншама жаңа айтып өттің, Жанғали ағамнан сабақ алдым, оқыдым қолында Жүзбаев. Ал енді Чайковский атында Рақышева Қалдыгүл деген апайымыз бұл осы Қазақстанның оқу ісінің үздігі. Қаншалаған жаңағы менің алдымда қаншалаған шәкірттер сол кісінің қолынан оқып шықты. Таласбек Әсемқұлов ағамызды көрдік. Консерваторияны жағалап керемет ортада өстік қой. Тәуелсіздіктің арқасы ел аман болсын, жер аман болсын. Енді кейде ойлап мен осы айтып жүрмін. Біреу ойлайтын шығар, мына бір жағымпаздықпенен айтып отыр деп, олай емес. Мен осы тәуелсіздікке осы азды көпті көрген жақсылығыма бөтен пікір айтатын болсам таза имансыздық болады. Әрине. Шынын айту керек. Сондықтан осы елден, осы елдің азаматтарынан әлгі баяғыда Сүгір Әлиұлының, Сүгір күйшінің тарихы туралы зерттеулерді мен біраз материалдар қарап отырсам, Сүгірдің айтқаны бар дейді. Менімен Пәленбай деген домбырашылар, 5-6 домбырашылар да домбырашын атап кеткен екен Сүгір. Бағаналы елінен шыққан пәленше деген, арғын елінен шыққан пәленше деген, Найманның пәленше деген күйшілері болды менімен заманда. Солардың бірінен үйренсем, біріне үйреттім деп. Ол ана ортасын айтып отыр ғой. Сол сияқты менің енді ортам, Құдайға тәуба, әзірге дейін Құдай көп көрмесін, өте жақсы. Өздеріңмен жүрміз міне. Сондықтан енді Құдайдың бұйырғаны тәуба шама шарқымызша ары қарай тұяғымыздан қалып кеткенше қызмет ете береміз. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Жаңа айтып отырған ағаларымыздың өзі бір-бір мектеп қой шын мәнінде. Көзі тірі қазақ руханиятының бір үлкен бір мәртебесін асырып жүрген, өзімен бір үлкен бір мәдениетті алып жүрген. Сондықтан енді әңгімемізді ары қарай жалғай берейік артеке. Жаңа шертпеге туралы айтып жатырмыз әңгімемізді. Енді мынау арғы беттегі Шығыс Түркістан күй мектебі деп атайықшы енді. Енді Алтай Тарбағатай күй мектебі өзі бер жағында Шығыс Қазақстанымыз бар, ар жағында өлгейдің күй мектебі бар. Одан кейін өрлей Құлдай мына іле өңірдің күй мектебі өз алдында бір төбе Жетісумен сабақтасып жатқан. Оның ар жағында енді Ерен қабырғаңыз бар. Ақсай жағы бар. Қанша айтқанмен бір ұлттық қаймағы бұзылмаған жерден шын мәнінде бір таза мықты күйшілердің болатыны заңды ғой. Біз енді сол өңірдің тумасымыз дегенмен осы мектеп бітіре сап алыстап кеттік те, осы қайнаған қоғамына өміріне ара салмағаннан кейін кейде мына сіздің YouTube парақшаңызды, әлеуметтік желідегі парақшаларыңызды күнемі қарап отырамын. Небір дүлдүл күйшілер бар, небір тұлпар күйшілер бар. Шықпай жатып шықпай қалған, бізге жетпей қалған, өзінің ауыл айналасына шыға алмай қалған бір саусағына бір кәдімгі құт қонған күйшілерді өзіңіз арқылы көрдік. Қателеспесем бір ана бір жылдары сіз сол жақта үлкен бір ғылыми зерттеулер экспедиция дейміз ғой енді ұйымдастырдыңыз ғой. Енді мен мына Шабыт университетінде негізгі бұл іздену Шайковский атындағы музыкалық колледждан басталды шыны керек.
сол жерде оқып жүргенде мен мына устазым өзіміздің ағамыз Мұрат Абуғазы күйші. Иә. Сол кісі екеміз бір Әшім және Ләймағының күйлері деген кітап шығардық. Енді осы ізденіске бір сондай бір жақсы адамдар себепкер болады екен ол. Иә. Сол Мұрат ағамыз айтты, Ардабижан, сен енді тым болмаса өзіңнің туылып өскен өлкеңде күй жоқ па, бар ғой. Иә. Бала күнімізден еміс-еміс естіп жүрдік. Уәли бекенттер алып келді, мына Мұқаш ағаң алып келді бұл дүниені. Иә, иә. Еркін Ерген ағаң алып келді. Иә. Сен соған белшесіп кіріссең енді өзіңнің ыңғайыңда бар екен деп содан сол Әшім күйлерінің шығуына мен арнайы сол колледжде жүріп экспедиция сол кезде бастадық. Оның артында да енді бір тип қашып жүрдік. Содан кеттік, кітап шықты, барды жоқты дүниенің бойынан біраз жыл мен енді соңғы 10-15 жыл жинадым енді өтірік емес. Мына мың үйдің, иә, мен де айтайын деп отырмын. Мың үйге де біраз әкеп күй қостыңыз. Осы мың үйге де сол Мұрат Абуғазы ағамыз дәнекер болып, Ардаби, сен енді Әшімнің күйлерін кітабын шығардың, бағытың, жүрісің жаман емес. Иә. Сен бірдеңені алып келіп асың деп сол мың үйдің редакциясына тартып, содан мына Базаралы Мүптікеев ағамызды да мың үйдің редакциясына тартқан бірден бір адам осы Мұрат Абуғазы ағамыз. Осы шынын айту керек, аруағы риза болсын. Содан жаңағы Шыңжан қазақтарындағы бір 100-ге тарта күйді радиода жазылғаны бар, тірідейін тірідей жазып, жеке қорлардан алып, сөйтіп әкеп бір 100-ге тарта сыбызғыны домбыраны қосқанда бір күй кірді. Олай қарағанда, қазіргі үлкен олжа. Бабалар сөзін 100-домдығы шықты ғой осыдан бірнеше жыл. Сонда министр Мұхтар Құлмұхаметов ағамыз бір керемет қуанып, мақтанып тұрып айтқанын өз аузынан естідім. Осы 100-томның дейді. 13 томы таза Қытайда қандастарымыздың рухани мұрасына арналып отыр дейді, көрдіңіз бе? Иә. Бұл бөліп, е болмаса бір нетіп айтып отырған емес, ана келіп қосылған байлықты айтып отыр. Сол сияқты мына мың күйдегі 10% күй сол Шыңжаңда қазақтардың күйлері, ол бұрын соңды келмеген күйлер қаншама, мысалы Қасымбай Құсайынұлы. Иә. Бірде жарды күйлері кіріп жүрді оған дейін. Ана өледегі Атқан Иса, Әшім, Қамал Мақай, Бейсенбіні бірден бір тартып отырған Буыршындағы Тұрсынғали ағамыздың орындауы, Дәулет Қалық, Толыдағы Әнуаш, Қизат ағаларымыз бір қанша мысалға. Рас айтасыз. Ана таудың басында өмір бақи мал бағып, қала көрмейтін күйшілер бар екен сонда өлең бойында. Солардың өзі кіріп кеткен мың үйге. Дұрыс қой, дұрыс қой. Құдайдың бұйрығы. Өнердің құдіреті дегендей, сондай сондай дүниелерге алып келдік. Одан кейін сол тынбай айту алтын қазып шыққан жерді белден қазып. Иә, бірақ енді оны мен жинап алдым бәрін деп айта алмаймын. Өте үлкен күйшілер шоғыры бар. Ол сыбызғышылардың өзі, мен осы жерде талай ортада айтып жүрмін, ертегі сияқты сезіледі ол. Рас. Мен бір қиял ғажайып нәрсе айтып отырған сияқты. Өйткені бізде сыбызғышылар жоқ қой. Кәсіби деңгейде Талғат Мұқышев ағамыз бар. Сыбызғышылық мектептің орнығуына, орындаушылық бағытта сосын кәсіби деңгейде қызмет еткен. Одан кейін мына Жасұлан бар, қазір бірде екі жігіттер шығып жатыр. Бірақ үлкен жақтан қарағанда енді республика деңгейінен қарайтын болсақ, сыбызғы өлуге шақ қалған аспап. Рас. Енді соны былай мына Шыңжаң жерінде мысалға мына Ерен қабырғаның бауырында Үрімжінің үстінде Қаратаудың бауыры толған сыбызғышылар. Кәдімгі тауға сіңіп кеткен. Оның бәрі өздері бір әлем дейсіз. Жылқышы, малшы сыбызғысын тақымына қысып, қолтығына қысып, малмен бірге жүріп тартып жүрген. Иә, өте бір үлкен шоғырлы мектеп бар. Мына сыбызғышыларды қарап отырсақ, шынын айту керек. Сыбызғышылық өнер мына Башқұртстанда көрші, керемет дамыған үлкен консерватория бар. Бірақ сіз сол консерваториядан керемет оқып шыққан, мықты деген сыбызғышыларын тартқанымен мына мың үйдегі біздің қазақтың сыбызғышыларын тартқанын тыңдасаңыз, зерде салып, ол жер мен көктей парық бар. Башқұртта мына көмей жағы кішкене әлсіздеу, шынын айту керек. Бізде кәдімгі бір үрлеген кезде арт-артынан бір үш дыбыс шығып отырғандай, сонда кең тынысты бір үлкен мектеп бар да. Мен ана жастарға да айтып жүрмін, Талғат Мұқышев ағамыздың өзі жақын жылдары Бейілхан Қалиақпарұлы деген ағамыз бар қазір. Үрімжіде тұрады, Үрімжінің төбесінде. Үлкен сыбызғышы. Сол кісінің алдына барып, бір айлап жатып үйреніп келдім деп өзі айтып отыр. Рас. Бейілхан ағаның өзі айтып отыр, Талғат келіп арнайы үйреніп кетті деп. Өнерде шек жоқ қой. Әрине. Сүгір айтқандай, біреуден үйренсем, біреуді үйреттім дегендей.
Сол тургудан келгенде энди бир үлкөн бир шамасын жазып алдыңыз го, э? Бирас сызыкчылар жазып алдык. Али де жумуш иштеп жатırmız. Муну Алтай жагында, Өр Алтай жагында Сайраш Жарымхаметул деген агабыз бар. Үлкөн күйүш. Билесиң го? Палагымыздан тыңдап, мен бирде бир экспедиция менен барып сол Алтайдын каласына токтоп, Сайрашага шыңгыл мына жак го, Өр Алтай. Сызбандадым, осындай Сайрашага кеп калдым. Менин не кылып жүргөнүмдү билесиз го деп эдим. Sen meni koya turda, birinci mağan kel, menin üyrengen ustazlarım var, dedi. Sender bilmeysindir, olar yeah. Elimiz Bağızjanbay körünbey jürdü. Yeah. Sonun Өр Алтайга barsam, şını mende Sarkıtı İstihan degen ağamız var. Olardın şakırtı bok bilet jolu. Боранбек yeah. Шукуранұлы, Боранбектің өзі Дәулет Қалығұлы ағамыздан тікелей қолынан үйренген. Қаны маңдайынан сипап осы менің шәкіртім болады, лайық деп. Дұрыс қой. Енді тартқанын қарап отырсаң, тура Дәулет Қалық ақсақалдың жаңағы ерекшелігін сіңірген. Иә, кәдімгі қолтаңбасын алған. Қайрат Тәшімұлы, Көкен деген ақсақалымыз бар соңғы кезде. Кәріпбай деген ақсақал. Сосын мына Нұрбек Жамсабұлы. Сосын ол кісінің ағасы бар, інісі. Жамсап әкесінің аты екеуінде. Ағайынды. Тоқтаубай Жамсабұлы. Сосын мына Көктоғай жағында да біраз қырғын домбырашылар бар. Сұмдық. Мысалға Көктоғай демекші Жанаргүл, Жанаргүл ма? Қателеспесем есімі. Жанар Қапарқызы деген. Иә, иә, Жанар. Енді ол кісі Ертіс деген ғажап қой. Ғажап қой. Сіз салдыңыз ғой екен, бөлістік қой. Иә, жаңа Фейсбукта не деген тартыс, не деген қағыс болай қарасаң. Анандай қалақ домбырадан мынандай аяқ. Иә. Анандай дыбыс зарлаған дыбыс шығады деп ешкім біреулер осы жердегі өнер танушы, өнерде жүрген азаматтар жазды ғой, көрдің ғой. Иә. Мына кісі енді бәрін су аузы су құрып тыңдады ғой. Кредина ғой деді ғой. Одан аты қандай аты? Рас, рас. Шынымен де ықыласы менен халықтың ықыласында шек жоқ қой. Солай бағасын бер. Сол Жанар апайды мен жазып алдым мысалға. Батырыс. Енді Құдай қаласа, және мен біраз күйшілердің атын ұмытып отырмын. Осындай да ауызға түспей қалады ғой енді. Аты аталғаны бар, аты аталмағаны бар. Енді өте үлкен шоғыр бар да. Мен енді мына шамам келгенше докторлық диссертациямды сол Шыңжаңда қазақтардан қорғадым ғой. Сол кезде біразының атын атадым, ана күйшілердің картасы деген жасадым мен. Көкбөрі Мүбәрәк деген жігіт көмектесті картаның жасалуына. Жалпы списокты жасадық. Алтай, Тарбағатай, Іле. Осы аймақтардағы аудандарда, елді мекендерде орналасқан күйшілер. Тізімін қарағанда 1-200-дің үстінде. Ойпырай. Ол маған жеткен мәлімет. Олардың мен жай тізімін елден естіп немесе бір жерден көріп жазып алып жариялаған жоқпын, солардың бәрінің орындауы бар менде мысалға. Енді маған жетпегені, әлі жазуға ілінбегені қаншама. Біздің әлгі марқұм Таласбек ағамыз айтатын ғой, мына өнерде шек жоқ, арғы бет, бергі бет, Қытай, Моңғолия дегенді қою керек. Қазақтың музыка тану ғылымы, өнер тану ғылымы шегер аттап бағытты солай өзгерту керек деген нәрсе, ана құндылықтарды біз алып келуіміз керек. Қазір енді жан жақта не болып жатыр? Иә. Әр елде әр сұрқылтай болып жатыр мысалға. Ол қазыналар үстіп тұра бермейді ғой. Тұра бермейді. Аймағы бұзылмай. Мына рухани мұраның мысалға мен ылғи айтып жүрмін. Мысалға совет заманынан тіпті одан ары қалған бір заттық материал дейік. Иә. Бір құрылыстың немесе бір обаның сарқыны қалса, бір түбір төгіп қалса, оны осы заманғы технологиямен керемет қылып жаңғыртуға болады. Әрине, әрине. Ал енді мына рухани мұраның қасіреті, ұстанып отырған мұрагер кетсе, онымен бірге кетеді. Иә. Жарыққа шыққан да шықпаған да мысалы. Сонымен бірге бір әлем кетеді. Бір әлем кетеді. Міне екеуінің айырмашылығы. Анау да құндылық, мынау да құндылық. Иә. Ал мына рухани құндылықтың осындай. Рухани құндылықтың үзілген трагедиясын талай жерде көріп жүрміз ғой. Енді әңгімемізді мынау арғы беттегі күй туралы айтып отырмыз ғой. Сізге бір ауыз аңдатпа сұрақ аға. Осы өңірдегі күйдің ерекшелігі не екен? Қалай? Несі табиғаты? Енді бұл қызық-қызық пікірлер айтылады бұл түрлі. Біз алғаш оқуға келгенде енді бізде мына музыкатану саласында енді бұрынғы орыстың мынау музыкалық орыстың музыка тану ғылымының негізі әлі бар ғой бізде. Иә. Жаңағы бір ескі күйлерді, теріс бұраудағы бір шығармаларды тартсаң, мысалға Дәулет Қалығұлы тартқан. О, это китайский музыка, я болса монғолский музыка деген сондай бір мынау идеологиялық, психологиялық деп айтуға болады. Сондай бір жаман үрдіс қалыптасқанда, енді қазір осыдан мына жастар, менің замандастарым, өзіңнің замандастарың
Budan çıkıp gelir jatır Kudayga tövbe. Endi arine bul ülken bärine men toprak çaşpayım. Endi ülken ülken ağalarımız bar. Misalga mana tabılıp jatkan küylördün bärin kimdir tartıp jatır hazır? Jangali Jüzbayev ağamız, Sarsengali ağamız, Murat Abuğaz, Nukhaş ağamız. Bul ülken bir endi Kazak'tın küygörüne kosulgan ülken bir lek bop. Sen kozgalgandai dünya bop kelip kosuldu. Endi bul jaqta küyşülüktün erekşeligi dep sorap otursun. En basta erekşeligi Altay go endi. Altay degende ne esine tüsedi? Bayağı türkülük. Bayağı türkülük sarın. Bayırgı sarın, bayırgı saz. Misalga men hazır suhbat barısında tardam. Altay'dan kalıp güynen birövün tartam şıngıraudı. Sonda öz belgili. Endi osı şıngırauda koldangan atistirdi. Biz oku orında kebir ustazlar aittı. Mına öz jasandı dünya. Европаның скрипкасынан келген ана мынау енді ол Алтайдың шалдары скрипканы қайдан біледі? Европаны қайдан біледі? Ол Европадан да, шығайдан да, Орыстан да келген жоқ. Ол қазақтың байырғы күйшілігінде ерекшелік. Мысалға. Иә. Қарап отырсаңыз. Міне, осыдан басталады ол жақтағы күйлердің ерекшелігі. Одан кейін өзің білесің. Тарихта Шыңжаңда қазақтардың тарихын Абылайдан арғы берге тарихын қарап отырсаң, осы ортадағы да мекендеген сырдың бойында да жүрген, шығыста да жүрген, арқада да жүрген, мынау Алтай Тарбағатайда да жүрген, алмас ауыл аралас, қой аралас. Сонда енді осы үлкен жақтан алғанда біздің қазақ даласындағы шетпек үйлерден ешқандай кемдігі жоқ. Әрине, әрине. Тіпті артықшылық жақтар да болуы мүмкін. Мен енді асырып айтты демесін, көрермен оны тарту барысында көреді. Соңғы кезде табылып тартылып жатқан күйлердің өзі өте бір үлкен ықыласты бағаға ие болып жатыр. Оның бәрі жаңа ескі домбырасының орындауында жетті. Енді бір сөзбен айтқанда сол елдегі қазақтың шынайы көшпенді тұрмысының суреттелуі ғой. Осы шыңыраумен бір көрейік осы әңгімемізді бір. Бұл ең ежелгі күйлердің қатарына жатады ғой. Иә, шыңырау. Сол бұрау ма бұл? Теріс бұрау. Теріс бұрау. Сол бұрау. Мен ана Байжігіттің күйлерін үйренгенде Таласбек ағадан. Маған айтты, енді мына қашаған перне деген бар, дыбысты сауып алу керек, екі дыбыстың ортасын жалатып алатын әдістер бар деген бір хикметті дүниелерді айтты ғой. Сонда мен мына соңғы Алтайға барған сапарымда сол жаңа өр Алтайға. Осы шыңырауды біз енді аудио жазба түрінде алып мыңгиге қостық қой. Сонда бір осы басталғанда бір керемет бір хикметті дүниелерді таба алмай жүрген мен саусақпенен. Сөйтсем жаңағы Боранбек Шүкіранұлы деген ағамыз Дәукенің қолынан үйренген сол кісі саусақ басқан кезде қайран қалдым да жаңағы іздеп жүрген бәлен байжылық нәрсені таптым мен. Мысалға міне жерде қолды кәдімгі ана Таласбегі айтатын қашаған перне немесе жалатып алатын осы білер білмес қып сондай дыбыспен алады екен шіркін. Енді сол шыңырауды тыңдармандар ұсынайын. Дұрыс, бәрекелді. Халық шыңырау иә ағамыздың тартуында жеткен. Бұл енді Алтайда мына Моңғолия жерінде қазақтарда бұның неше түрлі вариантылары. Мен енді бір тартып жүрген нұсқам осы Дәукенің нұсқасы енді. Бәрекелді. Дәулет қалғылындай тарту мүмкін емес, бірақ шама келгенше көрейік енді. Бәрекелді. Thank you.
байыргы, ескі. Сарыны көріп тұрсың, мына музыкатану саласында, күйтану саласында осы бурдондық күйлер дейді. Мына теріс бұраудағы. Мына Маңғыстаудағы жеткен қазақтың әр даласында осындай күйлер бар. Төк бөлетіп те тартады, осындай шетпе қақсыменде бурдондық күйлер жүйесі деген зерттеулер бар. Өтеғалиева Сәуле деген апайымыз бар. Ол кісілердің қаншама шәкірттері жазды. Райым Бергенова Сайра деген апайымыз бар, үлкен ғалымдар ғой енді. Сол кісілерде осы күйлерді зерттеу еңбектері бар қазіргі таңда. Мысалы, бұлардың ескі архаикалық күйлердің тобына жататын. Мысалға қарап отырсаңыз, мына үстіңгі дыбыс көбінде бір қосалқы рол атқарып отырады. Негізгі әуен астыңғы дыбыста тартылып отырады ме? Осындай. Бұл жаңағы ескіліктің, ескі күйлердің тіпті қазақпен бірге жасасып келе жатқан салт дәстүріндегі жаңа фольклорлық мұраларының жоқтау, сыңсу, қараөлең осылардың сарындары бір бірімен араласып кеткен дүниелер. Өте дұрыс айтасыз. Бұл біздің жаңағы ұлттық құндылықтардың арғы тарихының дәлелі. Мына сөзіңіз аузыңызда мына Алтайды айтып жатсыз. Енді жалпы ғылымдағы пікір ғой, енді Алтайды адамзаттың бесігі дейміз, түркі жұртының бесігі дейміз. Егер олдай болатын болса, ол белгілі дәрежеде өнердің ошағы ғой алғашқы. Сондықтан да жаңа мына шыңырау күй болсын, басқа да бір ескі сарында күйдер болсын, шын мәнінде бір адамзаттың алғашқы бір әуендерін, болмаса бір алғашқы бір сәбилік кезеңдегі бір іргесіздігін, тазалығын бір шыңырау десе шыңырау, сондай бір тереңдігін қатты соның бір елесін береді да. Өйткені ескі күй ғой, тым ескі күй. Бұны қабылдау да оңай емес. Соншалықты көп күрделі кезеңнен өткен, ол ортада құлдық жүйеден өткен бүгінгі қазақ баласы үшін бұл түп тамырына үңілу ғой, бұл күйлердің түп негізі. Мысалға тауық дүрет күйі деген өзіңіз білесіз, оның аңызы бойынша ол мысалы домбыраның пайда болу туралы күй ғой, былай қарасаңыз. Домбыра алғашында жалғыз шекті болыпты, тауық дүрет деген құс екен, жалғыз ғанат екен. Содан бар ғой. Шыңырау да сондай. Бұл шыңыраудың енді мына Маңғыстау жағында шыңырау деп мына өте терең құдықты айтады екен. Оны философиялық жағын қарасаң, мәні өте тереңде жатқан дүние деген мағына ғой енді. Ал енді мына екінші бір аңызы бар. Жаңа Сарқыт Исқанұлы деген ағамыз бір керемет тамаша аңызын айтып берді. Шыңырау құс жаңа. Жыл сайын жұмыртқалай, жыл сайын жұмыртқалай, жалғыз-ақ жұмыртқа басады дейді. Жеп кетеді, жеп кетеді айдаһар. Содан бір жылы айдаһар шыға алмайтындай жерге салады, жұмыртқалайды. Сосын сөйтіп жүргенде бір басқа шыңырау құспенен басқа жұмыртқа басқан бір құстың өзін жеп қойған ғой айдаһар. Жұмыртқа қалып қойған. Жұмыртқа содан жаңағы жарып шыққан балапан жалғыз қалған. Содан шыңырау құс ана жалғыз қалған балапанды өзінің балапанымен қосып асырайын деп екеуін асырап, екеуі қара қанаттанған кезде енді шыңырау құс азыға келуге кетіп қайтып кетсе, жаңағы асыраған құс өзінің балапанын жеп қойған ғой. Қандай трагедия мысалға. Сонда бір анау келе жатқандағы қанатының қағысы екен деп. Қанатының қағысы. Мына күйде де сол бір әуенде. Әлгі түйенің боздағаны деген сияқты құстың да өзінің. Шын мәнінде осы күйде сондай бір әуендер бар. Дауыл тудыратын. Мынау аңыз. Көзді жаңбыр ағызатын дейтіндей аңыз бойынша. Сайраш ағамыз айтады. Ол кісі енді мына Дәулет Қалығұлы ағамызды біз көрдік қой енді. Ол кісі мынау соғым басталған кезде қыста демалыс уақытысында Алтайдың Өр-Алтайға келіп жатады дейді. Енді біздің соңғы ұстазымыз Дәулет Қалығұлы дейді, Сайраш аға менен жаңағы кім Сарықтаға. Енді ол кісі жай келмейді. Сол жаңағы күйші ақсақалдар болды дейді ол кезде, керемет. Дәукеңмен біреуінің жасы үлкен, біреуі замандас деген. Солардан халық күйлерін үйренуге келеді дейді. Көрдіңіз ба қандай дүние? Ал ана ақсақалдар күйбің тірлік, енді бағы жамбат деп айтамыз несе тірлі. Жолы басқа болды дейміз. Жолы басқа болды, бірақ Дәукен солардан үйрену арқылы кәсіби деңгейге алып шықты. Орындаушылық жағынан, сахналық жағынан, міне көрдіңіз ба? Бұл жеке адамның қазынасы емес қой. Ана қазынаны мына жаққа кеп халыққа жариялау. Ақпараттық құралдар негізінде басқа мысалы. Дәукен көз ашық болды, қалада тұрды. Сол жағында сондай жұмыс істеген дейді. Сонда ең соңғы ұстазымыз осы Дәукен болатын деп Сайраш ағалар айтады. Сарықтағылар. Сонда осы жаңа күйдің тарихын сол Алтайдың жаңа 4-5 ата шалдары осылай айтып тартатын еді. Жұм-жұма жазы еулы деген ақсақал болып дейді. Ақтан, ақтан деген
keremet Irıltay'da küçülür ötkün dep sol ağalarımızdan esip men endi ne isteyim tamsan közümü jasalıp koydum apıray körmey qalganımız aydı. Bırak şükürşülük etesin sol ana sarıqtı bolsa da sarıqta ağalarımız sayraş ağalarımızın qalganı sol ana. Endi mına sıbızgışlardın öngüründe de tek sıbızgışlar emes. Eren qabırğan bağırında o jürde tipti men görmedim qanchama 40 küçülür jatır. Kokonay degen aqsaqaltta bolum jaqında. Sanjo oblusunda turadı ekan. Endi o kişinin tartkan tipti bölök. Endi osunday tarihi küylermen birge o joqta bir keremetti ayta ketin. Жаңағы қос қазақ даласында кең таралған ақсақ құлан жошқанның аңызымен айтылатын ақсақ құланды сыбызғыда да домбырада да әр өңірінде Шыңжаңның әртүрлі вариантпен қалыптасқан. Шеркін айтшы. Ол енді бәрі жаңағы тарсылдап құланның шабысын келтірмейді, бірақ өңірлік қалыптасқан күйшілік өнерге байланысты, тарту стиліне байланысты қалыптасқан нұсқалар. Бірақ аңыз біреу. Сыбызғышылар да тартады, домбырашылар тартады. Солардың біраз нұсқасын мен енді кетпұға күйлерін жинап алғаш еңбегін шығарды ғой Жанғали ағамыз ұстазымыз. Сол кісіге мен біраз записьтерін бердім. Құдай қаласа ол да жарық көреді. Ай, бәрекелді. Мысалы. Осындай дүниелер ол айта берсең, Құлжан таң қайтуға болады. Әрине. Күйшілер туралы. Енді осы дүниелерді біз қазіргі заман өзі қай жағынан да, мына пандемия келді. Иә. Оның ар жағында көрші мемлекеттерде неше түрлі дүниелер болып жатыр. Бәрі қазір еңбек деген бала мен еңкейген ақсақалға дейін бәрі біліп отыр. Енді осындай жағдайда күл болмасаң бұл бол деп тастап қоймауымыз керек. Дұрыс айтасыз. Ешкім үйтіп тастамайды әрине, бірақ назар аударуымыз керек. Өте дұрыс айтасыз. Қалай болғанда да әлгі есектің артын жусаң да ақша тап деген сияқты, қалай болғанда да біз сол дүниелер жинақтауымыз керек. Мәселе санында емес. Дұрыс айтасыз. Бір дүние болса да ол қазақтың қазынасына кеп қосылатын қазына. Әзірге дейін қанша күйді реттеп былай жеткізе алдыңыз өзіңіз? Енді менен тартуымды аздап аздап тартып жүрмін. Шетінен енді ол күй тартуды оңай емес қой, зерттеуім керек, тыңдауым керек деген. Жазылып алған күйлерді айтамын да. Жазылып алған күйлер енді осы мына 1000 күйден кейін енді жақында бір 500 күйдің антологиясы шығу керек, Құдай қаласа. Белгілі бір ағаларымыз жұмыс істеп жатыр ол не жобада. Иә. Осы жобаға да мен сол таза Шыңжаңдағы осы уақытқа дейін жетпеген орындаушылық жағынан да күйлердің өзі де бұрын естілмеген біраз 100 күй таза мен сол неге бердім еңбекке. 500 күйдің 100 күйі сол. Менің енді қорымнан бердім. Қорым деген нәрсені белгілі ғой, менің жинаған дүниелерім. Соның ішінде қаншама шықпай жатқан күйлер мен орындаушылар, авторлар бар. Енді оның сыртында енді өтірік айтпай қояйын, бір 5-10 томның дүниесі бар ғой. Аз дегенде. Енді әлі де Алла ғұмыр берсе, ел бар, үкімет бар, министрлік бар, жанашыр азаматтар бар, мына нені көре жатар ертең. Аха. Ол жерде менің немесе сенің бір атаңның бір тал күйі жоқ. Әрине. Қазақтың ортақ дүниесі. Ортақ. Иә, сондықтан осы дүниеге біз жанашырлық танытуымыз керек. Қолда бар кітап көп шығару мен басын бастап жатырмын, Құдай қаласа. Нотаға түсіріп Жанғали ағамыз сияқты мамандарға ұсыныс айтамын ертең. Көмектеседі, нотаға түсірсед, басқа соны толыққанды жинақ қып шығарсақ па деп жұмыс істеп жатырмыз. Ол енді арғы беттегі күйлер туралы. Сол. Ал енді қазақ даласының ішінде де біз тыныш жатпай қазір мына мен жұмыс орнымен жаңа айтып кеттім ғой, Қазақстан Республикасы ұлттық музейінің ішінде халық қазынасы деген ғылыми зерттеу институт бар. Осы институтта енді музей құрылғанына бір 5 жыл болды ғой, 6 жыл. 2014-те. Менің өзім 2016-та бардым ол институтқа. Содан беріде айту шамамыз келгенше тырмынып біраз нәрсе жасадық. Оны да ақпарат құралдарынан көріп, Қарағандының өзін 3 жыл аралап экспедиция жасадық. Одан жиналған дүниелердің алды енді осы жақында шығады кітап болып, 3 бағытта: этнографиялық, археологиялық, музыкалық. Енді өз саламнан осы Қазақстанның түкпірінде де қазір жиналмай жатқан қаншама дүниелер бар. Бізде енді қазақта бір жаман нәрсе бар жалпы. Әлгі біреуді мақтасақ өлердей мақтап, біреуді жамандасақ өлердей жамандаймыз ғой. Сол сияқты бір адамдар шығады. Соны дәріптей береміз, ақпарат құралдарда соны айта береміз. Оның ар жағына өңілмейміз де, біз кішкене әлгі Базаралмықты кейіп ағамыздың бір қасиеті, ерекшелігі. Мен сол кісіден көп нәрсе үйрендім осы экспедиция туралы. Кәдімгі қарапайымдап айтатын болсам, бот үйді киіп
диктофон камераны ыкка асынып элди мекенге түсү керек. Кирүү керек кой. Кирүү керек. Мен энди көп облустарда жүрмүн кой. Мына биздин маданият саласындагы сол ауылдан баштап жа маданиятты башкарып отурган жигиттердин өзү мына шоу дүйнөгө бет не шоу дүйнөгө алып кеткен. Олардын максаты ауылга немесе ауданда болсун ийтчилеп айтып эстраданчыларын зорлук менен бирдеңе кылып акчасын төлөп чакырып концерт койгузуп сонун менен он облуска отчетку облус министрликке сондай механизм калыпташканда ал эми чындыгында барып жанагы ауылда маданиятты башкарып отурган жигиттен айналайын мына жерде ким бар кара өлөң айтатын ким бар күй тартатын ким бар бурунгу эски жоктоо сыңсуу айтатын сен билмейт әүөл оңдой нерсе жок деп жана формалды баарын солай иштеп тастаган мына ошу дүйнөлөргө дейин биз эскерүүбүз керек. Дұрыс айтасыз. Бул жакшы нерсе эмес. Әрине. Жан жактан неше түрлүү жобалар келип азыр казактын даласында. Ага хан дейт, бирдеңе дейт. Сондай жобалар чет элден келип, солар казактын музыкасына кызыгуучулук таанып, солар жыйнап жүр. Неге? Бул Тарасбек агабыз айтат, Европанын руханий кундулуктан ажырап кулдураган эл деп. Мүмкүн олар биздин музыкабыздан бирдеңе дамытып өздөрү бирдеңе жараткалы жүргөн чыгар. Эң кылгыскасы. Мына көрдүңүз ба? Бизге кереги жок элге таңсык. Биз ошо дүйнөлөрдө жүйөлүү айналышыбыз керек да. Оону кечке дейин министрликте өкмөт жамандай бермей жумушту керек дейсиз. Жолун тауып ошо неше түрлүү казыр меценат азаматтар бар, каржыгер азаматтар бар. Ошо акшамды казак үчүн жумсайм деп отурган. Жок эмес кой. Сол азаматтарда тек жанагы экономикалык багытта гана эмес, тек мал чарбачылык эгин чарбачылыгы багытында эмес, мына руханий кундулукка да бир аз дұрыс айтасыз. Сыккан дүйнөлөрдүн тамчысы болсо да келүү керек да. Иә. Энди жалпылама айтып жатам.